12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Дүбірлі дүйсенбі түскі сағат 12:00 түскі астарын ішіп отырған көрермен астарыңыз дәмді болсын. Бүгінгі біздің тақырыбымыз өкпенің қабынуы қауіпті дерт деп алып отырмыз. Өйткені бүгін жалпы қарашаның 3-ші жексенбісінде дүниежүзілік өкпенің созылмалы обструктивті ауруына қарсы күрес күні өтеді. Ондағы мақсат өкпе қабынуының алдын алу, осы ауру туралы кеңірек ақпарат беру, оның алдын алу болып табылады. Ендеше басылмайтын жөтел өзіңізге де өзгелерге де жайсыздық тудыратыны сөзсіз. Жалпы жөтел жүрген адам кейде туберкулез емес пе деген секілді ой қалыптастырады. Я, жөтел көп ауруды айтып береді екен. Егер жөтеліңіз 8 аптадан асып кететін болса, онда сізге тыныш жолдарын, тамақты емдетуді доғарып, өкпені тексеру керек болады. Бұл туралы біздің қазір эфирімізге арнай шақырылған қонағымыз дөптеп айтып беретін болады. Ендеше қымбатты көрермен, тікелей эфирде қызмет ететінімізді естеріңізге сала кетейік. WhatsApp нөмірі экранның төменгі жағында орналасқан. Осы тақырып аясында көкейде жүрген сауалдарыңыз болатын болса, арнай маманға қоюға мүмкіндіктеріңіз бар. Ендеше шақырған қонақпен таныс болыңыздар. Нөмірі 1-ші Ақтау қалалық емханасының пульмонолог дәрігері Ботагөз Бақыт Қанатқызы студиямызда. Ботагөз ханым, қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Бәрекелді. Ендеше бүгінгі осындай көңіл күймен өзекті тақырыпты қозғағалы отырмыз. Ендеше бүгінгі таңда мынау суық мезгілде жөтелі қысып жүрген жандар өте көп. Жөтелі шаршатып, тіпті асқынып кетіп жатқандар да бар. Осының алдын алу мақсатында көптеген сұрақтарға жауап іздеу үшін өзіңізді шақырған болатынбыз. Тәжірибеңіз бұл салада өте көп болмаса да, дегенмен де белгілі сауалдарға жауап беретін ойдасыз ғой. Енді бүгінгі тақырыбымыз негізі өкпенің созылмалы обструктивті ауруына қатысты болғандықтан дәл осы анықтама беріп кетсек осы сөзге көрерменге түсінікті болсын. Өкпенің созылмалы обструктивті ауруы дегеніміз ол респираторлық созылмалы ауру болып табылады. Яғни тыныс жолдарының тарылуына байланысты ауа ағымының шектелуі. Енді біз бірінші бастамас бұрын мен айтып кеттім де, анатомиясында бізде тыныс жолдары екіге бөлінеді. Жоғарғы тыныс жолдары және де төменгі тыныс жолдары. Бізде өкпенің обструктивті созылмалы ауруы негізінен төменгі тыныс жолдарын зақымдайды. Яғни төменгі тыныс жолдарында бізде трахея өзі бөлінеді бронхтарға, бронхтар дихотомиялық бөлініп, альвеолаға, самый төменгі бөлігі альвеола болып табылады. Сонда осы өкпенің созылмалы обструктивті ауруы бізде көбінесе осы бронхтарды зақымдайды. Бронх және өкпенің паренхимасы. Бронхтарда бізде бронх обструкция болады. Яғни бізде бронх, нормальный бронх, яғни ол ауаны шығарады, ауаны өтеді. Бізде демаламыз, дем шығарамыз. Ешқандай кедергі жоқ. Бірақ осы өкпенің созылмалы обструктивті ауруы кезінде бізде бронх обструкция болады. Яғни бронхоспазм болады. Және осы өкінішке орай бронхоспазм бізде қайтымсыз обструкция болып табылады. Сондықтан да қайта қалпына келтіру, толықтай қайта қалпына келтіру мүмкін емес болып табылады. Емделмеу де мүмкін. Енді егер де өкпенің обструктивті созылмалы ауруы нақты диагнозы қойылса, онда өкпені полный емдеп шығу мүмкін емес. Бірақ біз сол пациентті базисный емі дейді ғой, сол прогресс болмайтындай етіп емдеуіміз бар, сондай дәрілік препараттар арқылы қалыпты жағдайда жүру үшін ұстауымызға болады. Бірақ егер де уже диагноз қойылса, онда ол пациент уже өмір бойы жаңағы өзінің ингаляторларымен жүруі керек, сондай жүру тиіс. Өкпенің созылмалы обструктивті ауруы. Бұл ауа тыныс жолдары арқылы жұғатын, бактерия арқылы жұғатын дүние ме? Ол туғаннан тұқым қуалайтын дүние ме? Тұқым, қараңыз, өкпенің созылмалы обструктивті ауруының негізгі қауіп факторлары 95% ол темекі шегу.
да, темекі шегу тек қана активті ғана болмайды. Мысалға, есть активті темекі шегу, когда пациент өзі темекі шегеді. Сонымен қатар пассивті темекі шегу деген болады. Мысалға, сіз бір үйде тұрасыз, сіздің там жолдасыңыз темекі шегеді, сіз все равно ол ауасын темекін жұтасыз, да, 10 жыл емес, 20 жыл емес, 30 жыл, 40 жылдан кейін осы аурудың белгілері көріне нуы мүмкін. То есть это тоже. Дальше, мысалға, өндірісте жұмыс істейтін, шан, тозанда жұмыс істейтін органикалық, биорганикалық, химиялық заттарды демалған кезде пайда болуы мүмкін. Сонымен қатар, орын жайларда пеш деді ғой, да, көмір жаққан кезде, немесе ағаш жаққан кезде сол демалу, сол түтінмен демалу. Енді ең кішкентай тағы процент, 2-3 процент ол генетикалық предрасположенность дейді. Бізде альфа 1 азитрепсин жаңағының жеткіліксіздігінен пайда болады. Ол деген бірақ кішкене басқаша ауру. Ол жерде де эмфизема болады, ол жерде де созылмалы жіті бронхит болады, бірақ оның клиникасы басқаша болып табады. Және де самый такой бірақ процент ол деген кішкентай кезінде баланың жиі, өте жиі респираторлық аурулармен ауруын себебінен бізде жаңағы бронхтарда тыныс жолдарының метаплазиясы, яғни өзгергенде, и 20 жылдан кейін, 30 жылдан кейін осы хоблдың, яғни өкпенің обструктивті ауруының клиникасын көре аламыз. Осы негізгі қауіп факторлары болып табылады. Яғни өкпенің обструктивті ауруы дегеніміз, былайша өзіміз қолдан жасап тұратын ауру болып табылады ғой. Яғни темекі тарту негізгі факторы темекі тарту болып табылады. 95% жағдайда. Өкпенің обструктивті ауруымен бүкіл дүниежүзі бойынша 384 миллион адам өкпенің созылмалы обструктивіне осы аурумен ауырады. Өлім жітім бойынша өкпенің обструктивті созылмалы ауру үшінші орында тұрады. Яғни бірінші орында бізде инфаркт миокарда ИБС болады, екінші орында бізде инсульт, и үшінші орында өкпенің обструктивті созылмалы ауруы. Яғни өлім жітім өте жоғары болып табылады. Және де әрбір екінші экстренная госпитализация дейді ғой, осы өкпенің обструктивті ауруы болып табылады. Біз ойлаймыз, ой, темекі шегу бізде болмайды, бізде болмайды. Бірақ былай қарасаң, біз сондай пациенттермен күнделікті көреміз, да. Ол пациенттер өте ауыр жағдайда, егер олардың сатурациясы 80-нен төмен, да, мен осылай отырамын в покое, у них уже одышка, да, ентігу басталады. Диваннан туалетке дейін барғаны уже одышка. Сатурациялары 80, 60, 70, күнде кислородный, қасында кислородный концентрат тұру керек. Өн осындай өте ауыр дерттің болып табылады. Болып табылады. Белгілерін көбіне біз шатастырамыз ба? Белгілері деген бізде қараңыздар. Бірінші әрине ол жөтел. Да? Жөтел қақырық пен жөтел. Қақырық бірінші жөтел болып табылады. Екіншісі ентігу. Да? Қатты ентігу. Оларға ентігу дем шығару қиын болады. Дем алу кішкене жақсы, да, дем ала алады. Бірақ дем шығару өте қиын болып табылады. Сосын сонымен қатар сырылдар. Айтады ғой, дистанционды сырылдар. Пациент отыр сіздің қасыңызда, бірақ сіз оның сырылын фонендоскопсыз ақ естіп отырасыз. Сондай ауыр халдегі пациенттер болып табылады. Сонда негізгі осы жөтел, ентігу және сырылдар. Әрине, егер де ол қиын пациент, ауыр халдегі пациент болса, онда уже цианоз болады. Я? Цианоз дегеніміз оттегінің жеткіліксіздігі, да? Перифериялық цианоздар. Сосын айтады ғой, барабанные палочки дейді. Часовые стекла деген. Бұл негізгі белгілер, когда уже гипоксия болған кезде. Уже тыныс жеткіліксіздігі екінші, үшінші сатысында уже осындай көк көмбек отырады пациенттер. Көк көмбек, прям қиналып, дем жетпейді оларға. Тек қана кислородный концентратормен отырады. Сосын сұрайсың пациенттерге, емін бересің, тағайындайсың, темекі шекпеңіз, қанша темекі шегесін, 40 жыл болды, 3 пачка, 4 пачка, да? Болмайды десек, бізге жоқ, мен темексіз өмір сүре алмаймын дейді. Сонда негізгі емі бірінші енді, ол темекіні алып тастау болып табылады. Яғни қажетті препараттар бар осы өкпенің созылмалы обструктивті ауруына. Яғни біздің мәміз бұл аурумен ауыратындарға тегін дәрілерін де беріледі. Бізде Қазақстанда бұл жағынан өте жақсы, да, тегін алынады. Бірінші мысалға пациент келді ма, да, там жөтел, үш, егер де жөтел өзі бөлінеді, жедел, жеделше және созылмалы деп. Егер де пациентте 12 аптадан жоғары жөтеліп жүрсе, жөтел қақырықпен болса, сосын мысалға 3 апта жөтелді, сосын қайтадан бір ай кішкене ремиссияға келді, одан
қайтадан жөтел басталды, ентігу басталды мысалға да. Ол жүрет, мысалға, екінші этажға көтерледі ентігу, үшінші этажға, бұрын төртінші этажға нормально жүрген ентігу болмаған. Енді екінші этажға мінет, уже ентігу басталды. Сосын сырылдар, ол пациенттер өзері сырылын естейді, өзері айтады, қандай жағым деген кезде сырылмын деп тұрады. Егер де сондай пациент болса, бірінші әрине терапевтке барады, содан кейін терапевт оны пульмонологқа жібереді. Егер де пульмонолог жаңағы өкпенің созылмалы обструктивті ауруы бар деген диагноз қойып, бізде диспансерлік учет деген бар ғой, сол учетқа қойылса, бізде 75-ші приказ бар да. Приказ бойынша біз жұмыс істейміз. Сол приказда жаңағы өкпенің обструктивті ауруы бар пациенттерге бүкіл барлық дәрілер тегін. Ешқандай ол жағынан бізде проблема жоқ. Иә, сіз айтып отырған жаңағы белгілер пневмония, астма деген секілді кәдімгі күнделікті бізге қалыпты болып кеткен жағдайларға ауруларға көп деп ұқсайды екен. Иә, оны атаңыз айтқан рентген бе әлде бұл жерде егер де пневмония ол деген жетел, жетел инфекциялық ауру болып тұр. Өкпенің қабынуы пневмония деген. Оны антибиотика терапиямен емдейміз, ол толық қалпына келеді. Енді астма деген ол да ол енді созылмалы ауру болып табылады. Бұл жерде бізде ең бастысы диагностика астма және хобл жақта болу керек. Енді ең бірінші спирометрия деген не бар, прибор бар, иә, спирометрия деген ол өкпенің тіршілік сыйымдылығын көрсететін аппарат болып табылады. Ол спирометрия пульмонолог та жасай алады, немесе соның оқытылған медсестрасы да жасай алады. Сол спирометрия арқылы ең бірінші, әрине, бірінші қан жалпы қан анализін тапсырамыз, керек болса рентген жасауымызға болады. Сосын спирометрия тыныс өкпенің тіршілік сыйымдылығын көрсетеді. Ол жерде өзінің негізгі көрсеткіштері бар. Сол көрсеткіштерді қарай отыра біз пациентте обструкция бар ма жоқ па деген сұрақты қоямыз. Бірақ енді спирометрия деген толық 100% әрине диагнозды қоймайды, бірақ біз спирометрия жасап бронходилатациялық тест деген бар, астманың астма ма әлде хобл ма деген все-таки диагностикасын жасауымызға болады мысалға да. Сосын астма кезінде мысалы кішкене клиника басқашалау болып табылады. Хоблда хобл деген қандай пациенттерге қойылады? Көбінесе 50-ден асқан, да, 50 жастағы адамдарға, бірнеше мысалға 20 жыл, 30 жыл темекі шегетін пациенттерге, немесе өндірісте жұмыс істейтін пациенттерге біз хобл деген диагнозды қоя аламыз, яғни өкпенің обструктивті синдромын. Ал астмаға олар жас кезінде пациенттер, кішкентай балаларға болуы мүмкін, немесе 20 жастағы адамдарда астма болады. Сондықтан да егер де бізге 20 жастағы қыз келіп тұрса, егер ол темекі тартпаса, өндірісте жұмыс істемесе, біз оған хобл деп жаңағы өкпенің обструктивті ауру деп сразу қоюға болмайды да. Біз бірінші қарауымыз керек. Аллергоспецифический тест деген бар, сосын бронхолитационная проба деген бар, соның бәрін бүкіл жаңағы диагностикалық заттарды өткеннен кейін ғана осы диагнозды қоя аламыз. Демек барлық тексерістен өту керек, бұл диагноз бірден қойылмайды. Жоқ, жоқ, бірден қойылға болмайды да. Мысалға қан анализін қарауымыз керек. Мысалға жалпы қан анализде егер де пациентте осы өкпенің обструктивті ауруы 10 жыл, 15 жыл ішінде ауырыватса, ол жерде біз қан анализінде эритроциттердің жоғарылауын көреміз, гемоглобиннің жоғарылауын көреміз. Да? Бұл екіншілікті эритроцитоз деп аталады. Яғни бұның себебі цианоз, гипоксияның нәтижесінде пациентте осы эритроциттердің жоғарылауы. Әрине бұның бәрін терапевт болмаса пульмонолог дәрігерге қарау керек. Сосын рентген, енді рентген гиперинфляция деген бар, яғни гипервознушенность деген бар, соны көрсетеді. Бірақ основной ол ең бастысы рентген емес. Жаңағы ең бастысы ол пациенттің шағымы, сосын объективті статусы сол болып табылады. Ал жаңағы қан анализі, рентген, спирометрия деген ол қосымша диагностикалық критерий болып табылады. Жақсы. Енді өкпенің созылмалы обструктивті ауруының 95% темекі шегу болатын болса, қалған 5% ол жаңағы шаң тозаң өндірістегі әртүрлі химиялық дүниелер, сонымен қатар 2% тұқым қуалаушылық деп қалдыңыз, иә? Біз енді көмір жақпаймыз. Дегенмен де біздің Маңғыстаудың жүйелі бар, шаң мен экологиялық жағдайы бар. Қоршаған ортаның ластануы да үлкен пайызын тигізеді. Ендеше сіз өзіңіздің осы еңбек тәжірибеңізде біздің маңғыстаулықтардың басым бөлігі пульмонолог дәрігеріне қандай шағымдармен жүгінеді? Бізде жөтел.
Ен басты жетем. Осы ауру бар ма, тараған ба бізде? Өте көп. Бізде... Маңғыстауда көп. Әрине, бізде Маңғыстау облысында өкпенің созылмалы обструктивті ауруымен ауыратын адамдар өте көп. Жөтемен қаншама пациенттер әлі ол диагноз қойылмаған, да, өзі дәучетте тұратын өте көп, да, пациенттер. Еще тек жөтеліп, қой, нормал, олар ентігуге уже привыкли. Иә, уже қалыпты. Оларға ентігуді жалобы сияқты көрмейді. Өйткені 15 жылдың ішінде, 20 жылдың ішінде ол ентігуге үйренген. Тек қана олар қазір жөтел. Да, мен жөтел, былай айтса, менде ешқандай шағым жоқ дейді. Бірақ та тест жасатқан кезде, сатурациясын анықтаған кезде өте төмен болып табылады. Пациенттер барсындай. Айтады ғой, бізде эмфизема, ең қиыны бізде эмфизема. Панацинарная, да, ацинарная эмфизема деген бар, панлабулярная, бүкіл өкпесін бәрі эмфизема болып кеткен. Да? То есть эмфизема деген гипервоздушность, да, сондай... қараған кезде прям өкпесі жоқ. Демек, дем ала алады, бірақ шығара алмайды. Дем ала алады, бірақ дем шығару қиын. Біздің пациенттерге сондай адышқа. Өзі ентігу бөлінеді ғой, инспираторлы ентігу, немесе экспираторлы ентігу. Біздің осы пациенттерге өкпенің обструктивті ауруына сай ол экспираторлық ентікпе болып табылады. Инспираторлық кішкене басқаша ауру, ол фиброз дейді ғой. Өкпенің фиброзы кезінде бізде инспираторлық ентігу болып табылады. Ал біз астмамен ауыратын және де өкпенің обструктивті ауруымен ауыратын пациенттерде бізде экспираторлық ентігу. Яғни оларға дем алу оңай, бірақ дем шығару қиын. Өйткені бронх обструкция. Бронхтары тарылып қалған. Ауа өткізгіштігі өте қиын. Жақсы. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. WhatsApp нөмірі экранның төменгі жағында орналасқан. Бағдарлама барысында сұрақ қойғыңыз келсе мархабат. Хабарлама жолдаңыздар. Немесе тікелей байланысқа шығуға мүмкіндіктеріңіз бар. WhatsApp нөмірі экранның төменгі жағында орналасқан. Шағымдардың көбісі жөтелдеп қалдыңыз. Маңғыстаулықтардың көбі келетін. Енді қазір күз мезгілі, салқын ауа райы. Балаларда да, үлкенде, ересектерде де өте көп жөтел болып жатыр. Қақырықпен, құрғақ жөтел. Тіпті біз өздігінен ем жақсылайтын дәрежеде жетіп қалған секілдіміз. Өйткені не істейміз? Ғаламтор желісін шарлап жібереміз де, жаңа қақырықты түсіретін дейміз де, өзімізше ем жасайтын сәттер өте көп. Осы орайда сіздің тұрғындарға айтар. Өзінше ем қолдануға болмайды, да. Сіз жөтел ол өзек екке бөлінеді, да. Құрғақ жөтел және де ылғалды жөтел болып бөлінеді, да. Біздің пациенттер құрғақ жөтелге андай атқар кебуші дейді ғой, қақырық түсіретін дәрілерді қолданып жатады. Ол дұрыс емес. Құрғақ жөтел кезінде қақырық түсіретін дәрілерді қолдануға болмайды. Қақырық түсіретін дәрілердің негізгі механизм қандай? Ол деген қақырықты жібітеді, қақырықты жібітеді де бронхтарда жиналған қақырықты шығарады. Ал егер де пациентте бронхта қақырық болмаса, онда қақырық түсіретін дәріні ішудің қандай пайдасы бар? Пайдасы бар. Ешқандай пайдасы жоқ. Ол керісінше пациент өзінің жағдайын жақсы жаңартады. Кері әсер етеді. То есть он жөтеле береді, да? То есть идет реципрокно кашель такой. Жөтеле береді, жөтеле береді, жөтеле береді. Сол үшін жөтел болған кезде біз жөтелдің өзінің рецепторы, яғни жөтелдің рецепторлары болады, да? Ол жөтел рецепторлары бізде орналасқан. Бірінші жоғары тыныс жолдарында, төменгі тыныс жолдарында, құлақтың андай средний ухо. Құлақта орналасқан және де өнеште, өнештің слизистая оболочка деген сол жерде бізде рецепторлар бар. Яғни осы ағзалардың қабынуы, осы любой ағзан бізге жөтел алып келуі мүмкін. Мысалға құлақтың қабынуы бізге жөтел болады, құрғақ жөтел болады. Жоғарғы тыныс жолдарының қабынуы бізге 100% жөтел болады. Біз мысалға жөтелет қазір как раз бізде вирус кезең ғой, ОРВИ бүкіл жаңағы жедел респираторлық вирустардың несі, олар жөтел алып келеді. Жөтелді ма пациенттер баратта қақырық түсіретін дәрілерді ішеді. Жөтелді ма сразу антибиотик ішеді, өте дұрыс емес. Яғни оны біз бірінші дәрігерге барады, дәрігерге жүгінеді, қарау керек. Жөтелдің себебі не? Жоғарғы тыныс алу жолдарының қабынуы ма? Жаңағы құлақтың қабынуы ма? Немесе жөтел сонымен қатар бізде
асқазан ішек жолдарының қабынуы кезінде де бізде жөтел болады. Иә, бізде ГЭРБ деген бар, ауру, гастроэзофагеальный рефлюксті ауру деген бар. Яғни ол деген өнеш, өнештен кейін бізде тамақ ішкен кезде ауыз, ауыздан кейін өнешке барады, өнештен кейін бізде асқазанға барады. Егер өнеш пен асқазанның арасы ол әрдайым жабық тұрады, да? Онда клапан бар. Нормада ол полностью жабық болып тұру керек. Бірақ бізде жаңағы недостаточность, жеткіліксіздігі бар, недостаточность кар деген кезде мына клапанның кішкене ашық тұрады, 1-2 миллиметр. Сонда егерде айтады ғой, бізде асқазан сөлі өте қышқыл, яғни ол қышқыл болып табылады. Ал өнештің несі пиаш несі басқаша болып табылады. Сонда егерде жатқан кезде, горизонтальді жатқан кезде, немесе көп тамақ ішкен кезде пациентте изжога болса, и жөтеле берсе, жөтеле берсе, бұл жерде біз пациентті гастроэнтерологқа жеріміз керек. Өйткені бұл жерде жөтелдің себебі жаңағы гастроэзофагеальды рефлюкс ауру, және де недостаточность кардио жеткіліксіздігі, кардио жеткіліксіздігі болып табылады. Сол себептен өзіңіз барып мысалға жөтеліп жүрсіз, 12 аптадан болды, сізде там тағы да басқа да симптомдар болса, аптекаға барып жөтелден қарсы маған дәрі бер деген болмайды ондай. Ол деген мүлдем дұрыс емес. Сіз терапевтке баруыңыз керек. Терапевт мүмкін өзі емдесе өзі емдеді, болмаса пульмонолог, яғни дәрігерге жіберді. Мүмкін гастроэнтерологқа жіберу керек шығар. Сонымен қатар бізде кардиологта қарау керек. Өйткені жөтел тек қана егер жөтел болса, ойлайды бәрі, жоқ өкпе деп. Жоқ, жөтел жүрек ауруларында да бар. Байланысты бәрі бір-бірімен байланысты. Сол себептен терапевтке барып, бірінші терапевтке баруымыз керек. Немесе ВОП дейді ғой сол кісілерден. Жақсы. Бізде енді көбіне қазір уақыт жоқ кезекте тұруға. Көбіне жеке клиникаларға барып жатады, ақылы түрде көріп жатады. Мықты дәрігер терапевт табу үшін қандай негіздерге сүйену керек? Осындай бағыт-бағдар беретін тұрғындар. Бірден терапевттің көмегісіз пульмонологқа жүгінуге бола ма? Қажеттілігі бар ма немесе? Қажеттілігі, егер де сіз қазіргі бізде айтайын, біздің поликлиникада, мен АГП 1-дің поликлиникасындамын, өте мықты жалпы тәжірибелі дәрігерлер, өте мықты терапевттер. Еңбек өтілімі 40 жылдан, 30 жылдан асатын, бізден жақсы білетін, сол себептен. Бірінші жалпы, егер де терапевтке барсаңыз болады, болмаса пульмонолог хотя бы медициналық тексерістен өтуіміз керек. Сосын медициналық несі бар адамға бару керек. Сосын қазір өте көп андай ішетіндер. Центрального генеза, бат қазай тамда. Айтады ғой, жөтелге қарсы центральдік әсер ететін дәрілерді ішеді, мысалға. Оларды да болмайды. Мысалға, ол дәрілерді тек қана көкөш кезінде. Сол үшін жөтелге қарсы дәрілерді аптекадан маған жөтелге қарсы беріңіз деп сұрауға болмайды. Бірінші, мұқият қарауымыз керек. Асқындыр жіберу мүмкін. Әрине, асқындыру. Сосын кішкентай балаларға, мысалға, кішкентай 2-3 жастағы балаларға қақырық шығаратын дәрілер береді. Ол тіптен дұрыс емес. Өйткені кішкентай балаларға 5 жасқа дейін, 6 жасқа дейін мүлдем қақырық шығаратын дәрі беруге болмайды. Даже если оларда қақырық болса да. Өйткені ол қақырығын шығара алмайды. Ол қақырық одан сайын бұрынғыларға кете береді да, ол уже қабыну алып келуі мүмкін. Яғни осложнение, пневмония болуы мүмкін. Сол себептен әрине, самолечением не заниматься. Жақсы. Хабарламаларға да кезек берек. Бірнеше жинап қалған екен. 76-94 сәлеметсіз бе? Эфирге шақырған қонағыңызға көп рахмет. Өте білімді екен көрініп тұр. Енді сұрағым, менде соңғы уақытта бірінші этаждан екінші этажға шығу қиын болып барады. Ентігі бұны немен байланыстырамыз? Жөтелім арасында қысатыны бар. Негізі уақытында пневмония болған едім дейді. Асқыну мүмкін бе? Енді ентігі болса, әрине, қазір енді пульмонологқа бару керек. Бірінші терапевтке бару керек. Полностью қарауымыз керек. Өкпесін сынау керек. Шағым сұраймыз. Ол кісіде ентігіден басқа қандай шағым бар? Жөтел, бас айналу, немесе қатты арықтап кету бар ма, жоқ па? Сосын дәрігер өкпесін тыңдайды. Бірінші орында бізде өкпесін тыңдауымыз керек. Айтады ғой, өкпесін тыңдаймыз, қан анализдерін тапсырасыз, бүкіл заттарды өткеннен кейін ғана айта аламыз. Ентігу ол өкпеден де болуы мүмкін, ентігу ол жүректен де болуы мүмкін, ентігу ол тіпті орталық нерв жүйесінде зақым болса да ентігу болуы мүмкін. Бір ентігумен қазір диагноз қою мүмкін емес. Полностью
обследоваться, потом только. Жақсы. Тыныс алу жолдарында дұрыстап тексеріп қойған жақсы, я? Қазір мұнан суағу, құлақтың ауру, жейлі парат, мұның барлығы да өкпе ауруын алып келу мүмкін. Алып келу мүмкін, асқыну мүмкін. Соны мен енді жаңағы тағы да айтып кеткім келетін жағдай, өкпенің обструктивті ауруы бар пациенттер, егер де ол қойылса, мұна пациентте өкпен обструктивті ауру бар, дәуетті тұр ол, онда үлкен менің кенесім, бізге қазір вакцина, да, то есть вакцина алуы тез, вакцина тұмауға қарсы вакцина, сосын пневмококқа қарсы деген вакцина. Бізде өкпен пневмония деген аурудан, енді бәріміз білеміз пневмония деген екен, пневмония деген өкпенің қабынуы болып табылады. Именно осы аурумен бізде өкпенің созылмалы обструктивті бар пациенттер осы пневмониямен ауруға өте жоғары қауіпте тұр. Бірінші орында осы. Неге? Өйткені олардың бронхтарында уже қабыну бар, өкпенің паренхимасында қабыну бар, эмфиземасы бар. Яғни бактериялар бірінші бізде айтады, входные ворота деген бар, қақпа, мұрын қуысы болып табылады. Дальше жоғарғы тыныс жолдар, төменгі тыныс жолдар және өкпеге барады. Сол себептен бізде ең бірінші пневмония шақыратын 75-80% ол стрептококус пневмония. Осы стрептококус пневмонияға қарсы вакцина превинар деген, да? Пневмококқа қарсы вакцина алу керек. Именно осы өкпенің обструктивті ауруы бар пациенттер. Қауіпті емес, жоқ, тіптен қауіпті емес. Екпен алу керек. Я. Жаңағы екі вакцина алыну тиіс вакцина ересек адамдарға. Жақсы. 18-69, сәлеметсіз бе? Жалпы өкпе ауруындағы аллергиялық жөтелдерге не айтып кетесіз? Өте үлкен, өте жақсы сұрақ. Өкпенің аллергиялық аурулары, енді оны әпеттікке диагностикалаймыз. Өкпенің мысалға пациент жөтел, тек қана жөтел мазалайды. Жөтел мазалайды, мысал, иске болу мүмкін, духидың иісіне, немесе темекінің иісіне, суыққа, немесе влажная погода дейді, соған жөтел болса, онда біз айтуымызға болады. Гиперреактивность, бронхтардың гиперреактивностігі деп. Сосын өзінің анализдері бар тапсыратын, жалпы қан анализі. Жалпы қан анализінде эозинофил деген не бар, көрсеткіш. Соны әдейін тапсыру керек. Сонымен қатар иммуноглобулин Е деген, спецификалы иммуноглобулин деген бар, сосын жалпы иммуноглобулин Е деген бар. Осы бүкіл өтіп, сосын дальше либо аллерголог иммунологқа, немесе пульмонологқа жүгінсеңіздер болады. Бірақ жөтел, аллергия жөтелді шақыруы мүмкін. Жөтел деген ол біздің организмнің сақтандай. Кашлевой рефлекс, защитный механизм организма. Жөтел ол ауру емес, жөтел ол симптом. Яғни жөтелді ма, біз симптомды, симптомнан кейін синдром құрамыз, синдромнан кейін ауру құрамыз. Сол себептен жөтелді, неге жөтелем деген сұрақ туындап, дәрігерге бару керек. Жөтелдіңіз ба, демек, өкпеде бір нәрсе дұрыс емес. Өкпе, мүмкін ол жоғарғы тыныс жолдары, айттым, жоғарғы тыныс жолдары, өкпе, құлақ, немесе асқазан, немесе жүрек, осының бәрі бізде жөтелге алып келуі мүмкін. Аллергиялық жөтелдерде қақырық пен шыға ма, әлде олар құрғақ жөтел болады? Қалай ажатамыз? Аллергияға көбінесе құрғақ жөтел. Аллергия кезінде құрғақ жөтел. Оларға айтады, ол характерні. Это больше құрғақ жөтел. Макрота, яғни қақырық, ол көбінесе жаңағы воспаление болса, қабыну болса, жаңағы мысалға өкпенің обструктивті ауруы кезінде, немесе пневмония кезінде, ал егер де аллергия нақты, дәлелденген аллергия болса, аллергияға көбінесе құрғақ жөтел болады. Өкпенің рагы дегенде естіп жатырмыз, ол қалай пайда болады? Енді онкологияда бұл жерде қараңыздар, рак 100%, қай онкология болсын, 100% біз онкологияның мұнадан болды деген сияқты біз этиологиясын білмейміз. Мысалға, пневмония ол білеміз, ол бактерия. Бірақ рак деген теория өте көп. Теория бар, генетическая предрасположенность деген бар. Сосын жынағы канцероген деген деді. Қазіргі мысал, канцероген көп қой. Осы болу мүмкін этиологиясы. Бірінші жынағы канцероген, екінші генетикалық мутациялар. Генетикалық мутациялар өзі бөлінет негізгі. Осы нәтижесінде болу мүмкін. Сонымен қатар енді қоршаған ортаның әсері де болуы мүмкін, осы рак қалып келетін. Сосын метаплазия, басында метаканцерогені дейді. Жақсы. 25-79, сәлеметсіз бе? Осы ханшайым әлеуметтік желіде белсенді ме дейді? Осындай сұрақтарды жекеге қоя аламыз ба дейді? Әлеуметтік желіде бармын? Жүргізесіз парақшаңызды, иә? Міндетті түрде тұрғындардың, пациенттердің сұрақтарына
жауап бересіз? Әрине, әрине. Сұрақтар қойылады, сұраққа жауап беремін. Өйткені әр науқас өзінің тіркелген жеріне барып емделу керек, демек сізге емделгісі келсе, жаңағыдай жеке сұрақ. Бізге қараңыздар, бізге емделгісі, маған емделгісі келсе, ол да проблема емес. Мен қазір бізде медицина бойынша кім істеген, да? Бүкіл Қазақстан бойынша бізде единая система. Кім істеген жүйе бар. Олар мысалға Ақтаудың бүкіл ауылдары болсын, Жаңаөзен болсын, маған қарала алады. Мен Ақтау поликлиникасында отырамын. Бәрі тегін, да? То есть тек қана сол комиссия арқылы маған жазса пациент. Ешқандай айтам, все по ГБМП. То есть у нас через комиссию можно. Жақсы, өте жақсы. Бұрынғыдай бізде өзінің тіркелген жеріне қаралу керек деген ондай түсінігі жоқ. Жоқ, өзінде тіркелген жеген жерде болғанда терапевтке барады, терапевт бағыт-бағдар береді. Да, маған береді направление и сондай без проблем. Ешқандай бұл жерде мәселе жоқ дейсіз? Да, мәселе жоқ. Бірінші поликлиника дейді таңықта, сол жерде маған жазылса болады. Өте жақсы. 74-13 сәлеметсіздер ме? Жалпы балаларда жөтелдерді қалай емдете аламыз дейді. Сіз балаларды қарайсыз ба? Енді қараңыздар. Балаларда жөтел, да? Жөтел деген айттың ғой, это симптом, да? Баланы полностью тексеруіміз керек. Бүкіл анализдерін қарауымыз керек. Сосын спирометрия деген айттым ғой жаңа, өкпенің тіршілік сыйымдылығы. Ол 6 жастан жоғары. Егер де бала 6 жастан жоғары болса, және аллергиялық фондары болса, онда әрине жөтел, бірақ диагностика болу керек. Жөтел деген ол үлкен, сондай ауқымды тақырып, оның диагностикасы жоғары болу керек. Қандай аллергический ма, немесе қабыну процесі бар ма, жөтел, сосын сол себептен, қазір просто так айта алмаймын да, мен тек қана жөтелге ғана қарап, мынандай диагноз, мынандай диагноз деп көрсетемін. Демек, біліп алу керек алдын ала, жөтеліне деген пайда болды. Арғы мәселесіне аш. Жақсы, 31-21 сәлеметсіз бе? Өткенде көп жөтеліп, екі қабырға марасына ауыртып алған маған межреберная невралгия деп укол салып жатты. Әлде де ауру басынған жоқ, бұл неден болуы мүмкін дейді. Жөтелген кезде бізде бұлшық еттер болады бізде. Кеуде бұлшық еттер бар бізде. Кеуденің бұлшық еттері основные мышцы деген, сосын дополнительные мышцы деген бар. Осы жөтелген кезде біздің бұлшық еттер қатты қатты жөтелгенен мышцылар, яғни бұлшық еттерінде тартылып қалуы мүмкін, немесе қатты жөтелдеген сөрін ауру алып келуі мүмкін. Егер де қатты ауру болса, егер де жөтелген сайын қатты ауру, немесе бір жаққа жатқан кезде ауру батса, дем алған кезде ауру болса, онда рентген жасау керек. Рентген жасап, көруіміз керек. Пневмоторакстан асқынулар болған жоқ па деген. Егер де рентген бойынша бәрі нормально, ешқандай ауа жоқ, воспаление жоқ болса, бұл жаңағы жөтелден пайда болған жаңағы миалгия дейді ғой, қабыну деп айтуы. Қабыну. Демек ол... Рентген жасап көру керек. Егер де пациентте қатты, шынымен де қатты ауыр батса, дем алған кезде, дем шығарған кезде, өкпесінде қатты ауыр болса, онда рентген жасауымыз керек. Рентгенден көреміз, ешқандай ауа жинақ бірін, моторокстар, сондай асқыну болмаса, онда ешқандай несі жоқ, қорқынышты ештеңке жоқ. Яғни основной ауру дейді, основной заболевание емдесе, ол өзде жайлап кетеді. Жақсы, 48-30 сәлеметсіз бе? Осы мен құрғақ жөтелмен басталып еді, уақыт өткізіп алып, араға емделіп, антибиотиктерді алып жүрдім, десе де соңына маған пневмония деп қойып берді. Осын дәрігерлер неге уақытында анықтамаған дейді. Енді қараңыздар. Асқынудан болуы мүмкін ғой? Пневмония деген өкпенің қабынуы. Ол пневмонияның өзінің факторлары бар. Пневмония мен енді қазір особенно, қазіргі таңда бізде спышка дейді ғой, микоплазмия пневмония. Сол үшін, енді сіз бүгін келдіңіз, сізде тек қана воспаление қабыну, жоғарғы тыныс жолдарының қабыну болады. Кейде мысалы болады, иммунитет төмен деген кезде, сол жоғарғы тыныс жолдарындағы вирустар төменгі тыныс жолдарына өтеді. Сосын наслоение дейді ғой, вирусқа тағы бактерия қосылады, соның нәтижесінде пневмония болуы мүмкін. Бірақ пневмония деген объективті, егер де мысалы пневмонияның өздері түрлері болады, там очаговый пневмония деген болады, сосын очакты кейде естімеуіміз мүмкін. Өкпені тыңдаған кезде мына очакта болса, мына жерде там жоғарғы бөлігінде, төменгі бөлігінде болса, кейде біз тыңдап естімеуіміз мүмкін. Иә, кейде жедел респираторлы инфекциялардың асқынуы пневмония
болады. Да? Оған, енді оны мен ештен кесте алмаймыз. Пневмония болса, онда емдейміз. Бірақ енді пневмония, қазір емі бар, бізде антибиотик. Негізгі емі пневмония, ол антибиотика терапия. Сол үшін, ол бұл жерде қатты дәрігерлер кінәлі деп те айтуға да болмайды. Бұл жерде әрине... Науқастың күтімі бар. Науқастың күтімі бар. Сол үшін айтамыз ғой біз. Ауырдыңыз ба? Су көп ішу керек дейді, да? Обильное теплое питье дейді ғой. Бұл бостан босқа айтылған сөз емес. Мысалы, сіз көп су ішкен сайын, ол су, мысалы, бүйрек жаңағы почкамен да бүйрекпен шығады. Сосын бүйрекпен шыққан кезде жаңағы бүкіл вирустардың токсиндері шығады. Демаласыз, тоже какой-то су шығады. Бүйрекпен почкамен су шығады. Интоксикация шығады. То есть жаңағы вирустардың токсиндері, эндотоксиндері осы арқылы шығады. Сол үшін су ішеміз, витамин, жаңағы витамин С, там, постельный режим дейді ғой, қатты астын болмауымыз керек. Біз енді аяқ үстінде жүріп емделеміз ғой. Сол дұрыс емес. Антибиотикті аламыз, жұмысқа барып жүреміз. Антибиотик алып жұмысқа барып жүреміз. Сол дұрыс емес. Негізі емделіп жату керек. Әрине. Дұрыс тамақтану. Соны көп су ішу, жылы су ішу. Жақсы. Әрбір аурудың қазір енді психолог, коучтар көп жайлаған қоғамда өмір сүріп жатырмыз ғой. Психосоматика деген бар. Психосоматиканы мен жоққа шығармаймын. Психосоматика бар. Психосоматика бар. Бірақ енді біздің жаңағы тема бойынша, тақырып бойынша өкпенің обструктивті ауруында, пневмонияда енді психосоматика жоқ шығар. Бірақ кейбір бізде пациенттер бар психосоматикамен. Келеді, ода жөтел, менде жөтел, менде ентігу дейді. Бірақ өкпесін тыңдасаң, өкпесі бәрі таза, рентген бәрі таза, олар сосын кіті бер дейді, кітісін бересің, кіті бәрі таза, қан бәрі таза. Сосын пациентпен отырып сөйлесесің, да, психологически дейді ғой, сөйлескен кезде уже өзінің жаңағы несін айтады, проблемасын айтып бастайды, сонда уже түсінесің, мына кісіде больше психосоматика деп. Да? Сосын кішкене психологқа жібересің, психологпен жұмыс істейді, өзің еткен соң ода жөтелі басылады. Сол үшін психосоматика, я бар. Мен жоққа шығармаймын оны. Кейбір пациенттер де жөтел осы стресстің әсерінен мүмкін, да? Бізде даже астма деген бар. Астма на фоне стресса деген, да? Сондай стресс, пациентте стресс, стресс и ода қайтадан басталады. Жөтел басталады, ентігу басталады. Сол үшін психосоматика деген ол бар. Анау айғайлап ашуланып жатқанда жөтеліп қалатын жандар осы психосоматикамен айналысу керек. Сол себептен. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. WhatsApp нөмірі экранның төменгі жағында орналасқан. Хабарлама жолдаңыздар, немесе хабарласыңыздар. Маман барлық сұраққа жауап беремін деген ойда отыр. Енді Ботагөз ханым, жалпы біз енді ауруханалардың көбісін кезекке көп тұрған науқастармен елестетеміз. Осындай жағдайларда психологиялық тұрғыдан сұрап отыратын, кейде сізде уақыт бар ма деп те сұрағымыз келеді. Менде уақыт бар. Менде уақыт бар. Құрбанолыққа кезек. Өкінішке орай терапевтерде уақыт жоқ. Олардың жұмысы өте қиын енді. Олар деген приемнан басқа оларды отчет, оларда инвалидность деген бар. Енді оларда орын жоқ шығар, өйткені олар 4 сағаттың ішінде 45-50 пациентті қабылдайды. Біз енді бізде ондай емес. Енді бізге узкий специалист дейді ғой, бізде кішкене 15 минут, 20 минут кешігіп отыра аламыз. Каждый бізде жаңағы өкпенің обструктивті ауруын емдеген кезде бізде үлкен документ бар, международный консенсус, ГОЛД деген. ГОЛД каждый 2 жылда немесе 1 жылда обновление болып тұрады. И мен пациенттерге бәрін түсіндіру, уақытым болса да болмаса да түсіндіремін мен, потому что ол болмайды да осы түсіндіруге. Сосын олардың ингаляторлары бар, қалай қолдану керек, не істеу керек, оны біз түсіндіруге міндеттіміз. Уақыт жоқ деген болмау керек ондай, потому что пациенттер бар бізде дұрыс қолданбайды вообще. Ол үшін ол деген біздің кінәміз, енді дәрігерлердің кінәсі. Сол себептен енді ондай ауыр халдегі пациенттерді біз уақытымызды бөлуіміз керек ондай пациенттерге. 23.01 сәлеметсіз бе? Жалпы қазір жөтелдердің барлығына ингаляция беріп жатыр. Баржоми мен араластырып жасап жатқандар да бар. Дұрыс емес. Мен вообще дұрыс емес. Сіздер баржоми деген, да, это минералды су, минералды су. Ол баржомидің құрамын білмейді ғой, да? Білмейміз ғой қандай екенін. Натрий, хлор, всякие микроэлементы.
мүлдем дұрыс емес. Бажомимен жасауға болмайды ингаляция. Мен прям бүкіл пациенттерім келеді, бажомимен там жоқ болмайды. Сізде жөтел может быть на фоне вот этого бажоми, да? Ингаляция қандай кезде жасалады? Ингаляция бронх обструкция болған кезде жасалады. Мысалы, сізді пульмонолог өкпеңізді тыңдады, өкпеңізде там сырылдар бар, да? И то сырылдардың тек қана сухие свистящие хрипы дейді ғой, өкпеде бронх обструкция, бронх спазмды шығарған, егер де соны тыңдап тұрса, онда әрине біз ингаляция береміз. Ингаляцияның өзі, мысалға, ингаляцияның ККС деген бар, бронхолитик деген бар. Яғни олардың механизмы она бронхтардағы қабынуды алдын алады, және де бронхты ашады. Міне, ингаляцияны бронх обструкция кезінде ғана жасауымыз керек. Просто так ингаляция жасауға болмайды. Сосын біздің пациенттер, әрине, мысалға біздің пациенттер 3 ай тұрған, 4 ай тұрған физраствор холодильникте тесілген 6 или 1 жыл тұрған физраствормен ингаляция жасайды. Ол да дұрыс емес. Өйткені ол жаңағы ненің құтының, да, мысалға физраствордың тесілді ма, значит, ол жерде уже вирусты, бактерия бар деген сөз. Ал бактерияны қайтадан уже ингалировать етіп, өкпені жаңағы бронхтарға алып келеді. Сол үшін ингаляция тек қана дәрігер айтса ғана жасауымыз керек. Көрерменмен байланысқа қайта шықсаңыз, өйткені алам деп қой жердім ғой. Айыпқа бермаңыз, қайта хабарласуға мүмкіндігіңіз бар. Енді көп мына жерде бір сұрақты оқи кетейін. Жалпы психосоматика деп қалдыңыз ғой, сонда өкпесі қабынған адамдардың ауруы неде, стрессі неде дейді. Біреуге өкпелеп жүргенде өкпе ауруы мүмкін бе, әлде неден? Психосоматика солай ғой. Психосоматика солай, иә. Өкпелесем, даже сондай бір оқыдым мен, да, научный работает. Ну, конечно, бұл жерде айтпаймын ғой, тек қана сол психосоматика, тек қана стресстен деп айтып тұрған жоқпын мен. Бір ғана себебі деп болуы мүмкін, иә. Кейбір сондай пациенттерде бар сондай, да. Демек, талдаулар жақсы шығады, өкпесі таза, ешқандай дүние медициналық тұрғыда ешқандай ақауы жоқ, бірақ жөтел бар. Бұл психосоматиканы қосу керек. Пациентпен сөйлесу керек. Пациент не үшін, қандай деп. Өзіміздің кейсімізде айтуымыз керек. Мүмкін ол кісіге психолог керек шығар, психологқа жіберуіміз керек. Менде сондай бір пациент болды, әйел адам. Жөтел, жөтел, жөтел. Сосын бүкіл талдауды жасаймыз, талдаудың бәрі таза. Сосын сөйлескен кезде проблема у нее. Психологқа жібердік, сөйлестік. Содан кейін ода жаңағы дәлір алды, енді антидепрессанттар. Одан кейін жақсы болды. Да? То есть все равно қарауымыз керек пациентке. Жақсы. Енді мынау жұрт жалпы 2020 жылдары ковидтің кезінде пневмонияда қатар жүрді. Көптеген өкпеге арналған жаттығулар жасады. Дұрыс, иә. Бүгінгі таңда бізге қажетті мынау қазір жөтеліп жүрген жандарға жаттығу көмектесе ме? Бізде дыхательная гимнастика деген бар, дренажный массаж деген бар, да, ол обязательно. Ол деген міндетті түрде болу керек. Бізде жаңағы өкпенің обструктивті ауруымен ауыратын пациенттерге мен айтамын, дыхательная гимнастика жасаңыздар, дренажный массаж грудной клетки, это обязательно. Демалу ол деген бүкіл YouTube доказана беру, да, дыхательная гимнастика, посттренинговый, бойко деген жаңағы үлкен-үлкен атақты нелер бар, профессорлар ойлап тапқан. Сол қалай демалу керек, да? Дем қалай демалу керек, қалай дем шығару керек. Сол кезде мышцаларды қалай ұстауымыз керек деген ол дыхательная гимнастика болып табылады. Сонымен қатар шар үрлеу деген бар, да, ол да өте пайдалы. Сосын егер де қақырық болса, бронхоэктаздық ауру деген бар. Бізде енді пульмонологияда өте көп аурулар. Сол кезде дренажный массаж деген бар. Жаңағы арттан былай ұрамыз, да, жаңағы подлопаточный, полопаточный. Тоже жаңағы бронхта жабысып тұрған қақырықты шығарады, да. Өзінің нелері бар, приемдары бар, қалай нету керек екен, ол бәрі YouTube-та тұр. Қазір деген 21-ші ғасыр, барлығын қарап алуға болады, иә. Дегенмен де тиімсіз жағдайлар да барша, жасауға болмайтын жағдайлар бар. Ол әрине дәрігердің кеңесімен жасау керек деген сөз. Тек қана дәрігердің кеңесінен кейін. Жасалеметсіз бе, асқазанға психосоматика әсер ете ме депті. 76-62. Асқазанға да әрине психосоматика бүкіл жерге әрекет. Психолог маман шақырып міндетті түрде қою керек екен, иә, осы сұрақтарды. Өйткені көп аурулардың барлығы жүйке жүйесіне байланысты болғандықтан, психологтың міндетті түрде ауырып жүрген кезде кеңес алған артықтық етпейді, иә. Жақсы. Асқазаныңыз ауырса, бізде енді мынау көз нашарлап жатса, біреуді көре алмағандықтан деп жатады, құлағыңыз ауырып жатса, естігіңіз келмейді біреуді, тыңдағыңыз келмейді деген секілді біз диагноз қойып алғанбыз ғой өзімізше қазір, енді өйткені қоғам солай.
психолог коуч тұратолы, сондықтан есті піліп жүргеніміз осылай қымбатты көрермен. Байланысқа шығып, осы тақырып аясында сұрақтарыңызды қойыласыздар. Келген маман енді нөмір бірінші Ақтау қалалық емханасының пульмонолог дәрігері Ботагөз Бақытқанатқызы өзінің кеңестерін айтып жатыр. Әлде де уақыт бар, қымбатты көрермен, тасада қалмаңыздар. Жөтелге қатысты сұрақтарыңыз болатын болса, өкпеде бір ақаулар болатын болса, міндетті түрде енді кеңесін барынша қайда баратын бағыттауды айтамын деп отыр. Біздің енді хабарымыз аяқталғанда санаулы минуттар қалған екен. Десе де осы өкпенің ауруын болдырмас үшін жалпы адам салауатты өмір салтын сақтап жүрсе, кез келген аурудан айығатынын, тіпті сирек ауратында тартып жүрміз. Мұрын бітіп демалғанда өкпеге зиян ба, мұрынмен қалай демалу керек дейді. Мұрын біткенде енді жөтел болуы мүмкін. Ринита, синусита дейді ол жөтел болуы мүмкін. Негізгі сол енді сиян болғанда мұрынды тазалауымыз керек, да? Лор дәрігердің кеңесіне жүгінеміз. Сосын егер де одан бөлек енді егер де жөтел болып атса, параллельно дейді ғой, пульмонологқа барсаңыздар да болады. Бірақ енді зиян емес, енді мұрын біткен соң емделу керек, чтобы асқыну болмас үшін. Жақсы. Біз мына демалып дұрыс демалып жүрміз бе деген сұрақты қойған екен. Енді көп жерлерде ауаны мұрынмен алып, ауызбен шығару керек дейді. Енді күнделікті өмірде өйтіп жүрмейтін сияқтымыз біз. Негізі қалай демалу керек? Дұрыс демалып жүрміз. Қалай сізге ыңғайлы, солай демаласыз. Егер де сізде ешқандай қосалқы ауруларыңыз болмаса, ешқандай проблемаларыңыз болмаса, онда бұлай демал деп айту енді орынсыз деп ойлаймын. Сіз өзіңізге қалай ыңғайлы, солай демаласыз. Бірақ анау дәрігер айтты екен, мынау жаттығу жасайтын тренер айтты екен деп, жасауға болмайды, адам өзіне ыңғайлысын біледі ғой. Ондай жаңағы дыхательная гимнастика деген, дренажный массаж дегендер тек қана показания бойынша ғана жасалады. Егер де сізде ешқандай ауруларыңыз болмаса, онда оны жасаудың қажеті жоқ. Сәлеметсіз бе, мен пневмония болған кезде дәрігер маған, пульмонолог маған айғайлап ән айтуды бұйырды дейді. Қаншалықты дұрыс екен осы? Біз айғайлап ән айтқанда ашыла ма? Иә, енді ашылу мүмкін, иә, енді ол да дұрыс шығар енді. Демек, болады, иә. Дәрігердің, әріптесіңіздің берген нұсқауына жүрмейсіз. Ондай дүниелерді беру керек қой. Демек, ән айту да өз пайдасын тигізіп тұр. Енді дыхательная гимнастика бойынша да. Мына жерде бір қызық сұрақ бар екен. Сәлеметсіз бе, мен жаңа босанған анамын. Басында енем балам жылаған кезде жылай берсін, тиме жұбатпа деп айтты, өкпесі ашылады дейді. Бұл қаншалықты дұрыс дейді? Бала жаңадан туылған кезде, да, ода өкпесі полный дамуы, ол полный өкпенің дамуы 7 жаста болады. 7 жас, 7-8-9 жаста өкпе толықтай дамиды. Яғни альвеолар деген бар, да, олар сразу дамайды. Сол себептен қатты жыласа, мысалы, туылды ма, туылған кезде бала шыр етіп жылайды. Ол дұрыс, ол физиологиялық түрде дұрыс. Өйткені бала үште жатқан кезде ол деген ауаны тек қана жынақ кіндік арқылы дейді, пуповина арқылы. Ал дүниеге келген кезде ол пуповина кеслетте, уже мына өкпенің альвеолалары, сурфактанты жынағы, альвеолары ашылады. Ол деген ауа кірді деген сөз. Яғни өкпесі дамыт деген сөз. Бірақ та енді бала жылап жатыр, енді ол өкпесі ашылады деп болмайды ол деген. Ауа баланы тексерту керек, педиатрға бару керек. Не үшін ол қатты жылаватыр? Мүмкін басқа патологиясы бар шығар, да? Бала туылған кезде шырылдап жылайды, ол норма. Яғни оның альвеолары ашылады. Бірақ егер де уже все, мысалға, 30 күн болды, да, там 40-нан шықты, бірақ шырылдап жылаватыр, ол дұрыс емес. Енді хотя бы педиатрға барып көрсету керек. Баламызға қойтып жылатып қойға болмайды десе, өкпені ашамыз деп өздігінше ем жасауға болмайды. Жақсы, көрермен сұрағыңызға рахмет енді. Әртүрлі сұрақ болуда мүмкін, өйткені дәстүр бар, әртүрлі білген түйгені бар адамдардың күнделікті өмірде өзіндік қолданып жүрген наным сенімдері. Иә, енді хабарымыз аяқталған санаулы минуттар қалған екен. Ботагөз ханым, бізді көріп отырған көрермендер бар, замандастарыңыз, әріптестеріңіз бар. Айтар тілек немесе біздің осы Ақтау қаласының тұрғындарына кеңесіңіз болса. Менің кеңесім, қазір енді 17 қараша бізде өкпенің созылмалы обструктивті ауруымен қарсы күрес болып табылады ғой.
Ен бірінші қалайтады, ауруды емде емес, ауруды алдын алу керек деді ғой. Сол үшін темекі шекпейміз, да, темекіден бас тартамыз. Мен өзімнің пациенттеріме айтқым келетіні, темекіден бас тартыңыздар. Темекі шекпейміз. Пациенттер күніне 3 пачка, 4 пачка шегетін пациенттер бар бізде. Хотя бы азайтайық, да? азайтамыз, сосын полностью алып тастаймыз. Сол енді денсаулықтарыңызды күтіңіздер, ауруды емдемейік, аурудың алдын алайық. Алдын алайық, дейсіз, жақсы. Демек, салауатты өмір салтын ұстану, дұрыс тамақтану, темекіден мүлдем бас тарту. Сол негізгі принциптер. Қағидар, қағидар. Жақсы. Студиямызға келіп, біздің нау Юлимит жобасында сұрақтарға мардын жауап бергеніңізге ризамыз. Енді көрермендеріне біраз сұрақтарына жауап бердік. Құзыреттіліңізге жататын да бар. Жатпайтын сұрақтар бар, енді психологтардың жауап беретін десе де, мардын жауабыңызға ризашылығымызды білдіреміз. Сізге сәттілік тілейміз. Қымбатты көрермен, біз осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Бүгінгі хабарымыз өз мәресіне жетті. Әрбір азаматқа ой түйді деген, ой салды деген ойдамыз. Өкпемізді күтейік. Өкпелі жандарлығыға өкпемізді азайтайық, иә? Эфирде қайта көріскенше аман сау болыңыздар.